Сәлем достар, бүгін мейіз қосылған тәтті нан жасаймыз. Ең алдымен керек өнімдерді дайындап алыңыз. Керек өнімдердің мөлшерін видео астындағы сипаттамадан көріңіз. Әдеттегідей ашытқы жасаудан бастаймыз. Жылы сүтке дрожж, 2 шай қасық ұн, 1 шай қасық қант қосып, араластырып, тынықтырып қоямыз. 5 минут тыныққаннан кейін әрі қарай қалған ингредиенттерімізді қосып, жұмсақ қамыр илей бастаймыз. Жұмыртқа мен сары май бөлме температурасындағыдай болу керек. Ұнды електен өткізіп 2-3 бөліп қосқан жөн. Жұмсақ қамырды илеп әрі қарай көтерілуге жібереміз. Әрі қарай салмасын жасауға көшеміз. Ол үшін сүзбеге жұмыртқаның сарысын, шекер және ванильный сахар қосып араластырамыз. Әрі қарай мейізімізді қосып тағы да араластырамыз. Сүзбені қоспас бұрын артық суынан арылтып алыңыз. Ашытқы қосылған қамырдың барлығын жылы жерде илеп, жылы жерде көтерілуге жіберген дұрыс. Суықтап қалған қамыр жақсы көтерілмейді және піскен кезде ортасы тығыз болып қалуы мүмкін. Қамырымыз көтерілгеннен кейін бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Қамырды формаға келтірген сайын 10 минутқа демалдыруға жіберіп тұрамыз. Барлық демалдыруларда және көтерілу уақытында қамырды целлофанмен немесе пищевой пленкамен жауып қойыңыз. Сүлгімен жабуға кеңес бермеймін. Ол кезде сіздің қамырыңыздың беті құрғап, қабыршықтанып кетеді. Тәтті наныңыздың жылтырағанын қаласаңыз, сүтке жұмыртқаның сарысын қосып, бетіне жағып шығыңыз. Одан әрі салмамызды саламыз және әрі қарай міндетті түрде қызып тұрған пеште пісіруге жібереміз. Пісу уақыты мен градусын өзіңіздің пешіңізге қарай бағдарлайсыз. Қараңыздаршы, қандай әдемі болып шыққан, тура бір күнбағыс іспетті болған. Міндетті түрде сізге де жасап көруге кеңес беремін. Менің рецептім ұнаған болса, каналыма жазылыңыз, комментарий жазыңыз, лайк басыңыз. Келесі рецептте кездескенше сіздермен болған Дана Әбдіманап каналы.